Сәуір айының басынан бері Ақтөбе қаласынан 2000 тоннадан астам қоқыс шығарылған. Қаладағы барлық кәсіпорындар мен мекеме ұжымдары сенбіліктер ұйымдастырды. 250 ұжым атсалысып, қаланы күл қоқыстан арылтуда. Тазалық айлығында тұрғындар да өз үйлерінің ауласын тазалап, белсенділік танытуда. Мына пәтер иелері кооперативіне 15 көп қабатты үй қарайды. Қай үйдің ауласы да әркез тап-таза болып тұрады. Оның басты себебі тұрғындардың жоғары мәдениеті мен жауапкершілігі дейді кооператив төрайымы. Бұл аулалар жыл сайын үздік аула байқауында ерекше аталады. Аула сыпырушылары өз алдына тұрғындарды жиыстырып жүруден жалыққан емес. Вообще они молодцы, они нигде не ссорятся, следят за порядком, за чистотой. Жастар жағы жарап тұр, олар ауланың тазалығына көп мән береді. Өздері ешқашан ластаған емес, керісінше біреулер қоқыс тастаса, ескерту жасайды. Ақтаймыз, билет етеміз, көшенің тазалығын сақтаймыз, әрі сенбі сайын субботник істеп тұрамыз. Көшенің тазалығы бәрі біздің мойнымызда. Көктем шығып жер қарайғалы тұрғындар аула тазалығына кірісіп кеткен. Бүгінде қолдарына тырма сыпырғыштарын алып сенбілікке шықты. Бірі қоқыс жинап, енді бірі ағаштардың түбін әктеп жүр. Ауыз бірлік пен татулық арқасында тау қопаруға дайын тұрғындардың ісі көпке үлгі боларлықтай. Бұл кооперативке қарасты аулалар биыл да байқауға қатысады. Қала тазалық айлығына оқу орындарының студенттері де атсалысуда. Олар әр ауданды бөліп алған. Сенбілікке шығамыз. Негізінен бұл сенбіліктің мақсаты студенттерді еңбексүйгіштікке тәрбиелеу. Және біздер қазіргі таңда экологияға көп көңіл бөліп келеміз. Сондықтан да ауланың тазалығы студенттердің, жастардың қолында деп ойлаймын. Облыс орталығынан күні бүгінге 2400 тонна қоқыс полигонға шығарылған. Қаланы ластап, қоғамдық орындарда құқық бұзатындарға да шара күшейтілді. Жыл басынан бері 2 миллион 800 мың теңге айыппұл өндірілген. Қала тазалығын қадағалайтын рейдтік шаралар ұйымдастырылуда. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.